Жұртшылық елеш жүйесіне қатты шүйлігет. Қылмысты ашуды өз қолына алған полицей Тимур мен басты күдікті хакер Зак қарсыластар тарапынан дүниежүзілік деңгейде ұйымдастырылған қастандықтың қақпанына түсіп, халықты GS-код компьютерлік бағдарлама шырмауынан құтқаруды көздейді. Фантастикалық экшн жанрында түсірілген фильм «Елес қуған сайыпқыран» деп аталады. Режиссері Марина Қонарова. Ол бұл туынды отандық қоржынды қаржыға толтыратынына сенімді. Айтуынша, қазіргі қазақ кинолары голливудтық туындылармен иық теңестіре алады. Ең алғашқыда фильмнің сценарийін продюсерге апарып бергенімізде ол бізге жаңа бағыт, жаңа стиль керектігін айтты. Одан кейін мен осы жанрда сценарий жаздым. Жалпы жаман емес деп ойлаймын. Оны саралап бағалау сіздердің еншілеріңізде. Фильмдегі кейіпкерлерді негізінен өзіміздің әртістер сомдаған. Ал шетелдік өнер жұлдыздарынан Кристина Локин, Арманд Асанты мен ресейлік әртіс Никита Пресняков бар. Он позвал меня туда, ну просто на концерт посмотрел. Менің Нью-Йорктегі досым фильмнің продюсерімен таныстырды. Біраз уақыт өткеннен кейін ол мені осы фильмге түсуге шақырды. Жалпы маған ұнады. Мәселен, менің жаныма жақын төбелесте бар, паркур да бар бұл картинада. Осы фильмнің арқасында біраз қазақстандық әртістермен танысып, тіпті достасып та үлгердік. Кинотуындының ұзақтығы 1 сағат 50 минут. Экшн қойылымдарды жүзеге асыру үшін отандық 3 танымал каскадерлік топ тартылған. Фильмдегі басты оқиғалар Алматы мен Астанада түсірілген. Сондай-ақ бірқатар кадрлер Ақштың Лос-Анджелес қаласында да таспаға тартылған. Жалпы туындыны жарыққа шығару үшін 2 жыл уақыт кетіпті. Очень благодарна продюсерам нашим. Мен кинокартинаның продюсеріне алғысымды айтқым келеді. Ол кісінің арқасында отандық кино қоржынымыз экшн жанрындағы фильммен толықты. Енді шетел жұлдыздарына дес бермеу өзге де болады. Сарапшылар кинопремьераның шынайы әрі шытырман оқиғаға толы екендігін жеткізді. Демек, бұл жетістіктер қазақ киносының әлемдік бәсекеге қабілетті екенін дәлелдесе керек. Ануар Карбозов, Тоқмолда Құсайынов, Меруерт Талғатқызы, Алматы телеарнасы.